Мә, осы қатыратшы. Капитан Америкада маған тиісіп қоймайды. Мен кішкентай бала көре ма? Көреді ғой ертең дейтін дәу человек паук келсе. Мә, қуатшы осы. Ё-моё, мен человек паук екенін білмейді ғой. Мә, осы бар ғой, мен дейтін супергерой болып кетсем жақсы болар еді негізі ше. Әлемді құтқарып, ту бір болғым келіп кетті бар ғой ше. Мә, е, анау кім, е? Е, мына жақта дейтін біреу келе жатыр ма? Мә, мынау человек паукқа ұқсай ма? Кім е мынау? Ё-моё. Е, сен человек пауксың ба? Е, тоқташы. Е, человек паук, братан, қалайсың, е? Е, ма, сен натуре человек пауксың ба? Иә, иә. Дәл өзі человек пауктың енді братишкасымын енді. Бірақ та дейтін бұл жақта дейтін человек пауктар көп. Бүгін енді мектептен қайтып келе жатырмын, енді осы көшеде өтейін деп көргенмін ғой әшейін. Е, ма, человек пауктар көп дейсің ба? Мә, мен де человек паук болғым келіп кетті ғой. Ё-моё, маған да человек паук болуға бола ма? Как раз арманым еді. Е, ма, мен де человек паук болайыншы. Әрине, балақай, сен де человек паук болуыңа болады. Біз сияқты герой болып, супергеройлардың қатарына қосылып, біз сияқты мектепте оқуың керек бірақ дейтін. Ол үшін енді сен де человек паук болғың келсе, осылай трюктарды істей аласың. Короче, бар ғой, балақай, қысқасы, сөздің қысқасы бар ғой, менің ізіме еріп жүрсең дейтін, короче, бар ғой. Қазір мен сені апарамын, сен человек паук боласың, жарай ма? Е, ма, мен де человек паук болсам дейтін жақсы ғой, ё, жарайды, жарайды, енді, конечно, барам, ё-моё, ізіңе дейтін человек паук болсам болды, маған дейтін герой болсам болды. Е, ондай болса, балақай, онда ізіме еріп жүрсейші енді дейтін, жүр кеттік онда. Let's go, baby. Е, ма, кайф болды, е, ма, мен дейтін енді дейтін әлемді құтқарып, мә, мен де дейтін осындай көңілді болып жүргім келеді ше, әлемге әйгілі супергеройлардың қатарына қосылып алып дейтін, мә, қазір дейтін бар ғой, былай жетіп алса жақсы болатын еді тез тез. Е, ма, оқушы спайдер паук, ой, спайдермен, мынау дейтін, е, ма, мынау подвалдағы секретный база ма? Е, ма. Е, балақай, көп сөзді қой, ізіммен жүр. Е, ма, жарайды, жарайды онда. Е, ма, база жоқ енді. Е, балақай, бұл жерге анау мынау адамдарды алып келе бермейміз. Ешкімге айтып жүрме бұл жердің адресін, жарай ма? Ойбай, қойшы, айтпаймын. Ойнамақшы, ё, мә, бірақ дейтін человек паук. Мә, сығы, мына жердің, е, кереметін ай. Мә, мына жерде, мә, мынау не, человек паук па? Мә, мынау человек паук. Так, мына жақта. Е, ма, база жоқ. Е, балақай, короче, бар ғой, қазір мен ана жақта бірдеңе басам, сен осы доңғалақтың ішіне кіріп тұр, жарай ма? Сен дейтін ештеңе артық қимыл жасаудың керек жоқ, короче. Түсіндің бе? Короче, мынаның ішіне кіріп тұра бер. Мә, саған, мә, мен что-то қорқып тұрмын ше, бірдеңе болып қалмай ма? Мә, что-то қорқып тұрмын мен. Мә, так, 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 давай, ал, давай, дайынмын ал. Е, ма, база жоқ, мә, что-то жаман қорқып тұрмын ше. Зато бірақ қазір дейтін супергерой болмаймын ба? Ал, балақай, дайынсың ба? Ал, ал, бастым ал. 1, 2, 3, кетті ал. Ойбай, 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 бісмілла, бісмілла, ё-моё, не болып кетті ай? Мә, е, ма, мен, е, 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 ма. Е, так, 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 дауысым да өзгеріп кетті. Мә, мен спайдермен ба енді? Мә, енді мен человек паукпын. Е, оқушы человек паук, чё там, е, е, ма, мен дейтін, е, дейтін, человек спайдермен ба, не дейді, короче, сондай болып кеттім. Е, құтты болсын енді біздің қатарға қосылуыңмен енді. Енді кезекте сен дейтін бізбен бірге оқисың, бізбен бірге жүресің, әлемді құтқарасың дегендей. Мә, ондайға енді қарсы емеспін енді. Мә, Е, конечно, бар ғой, сен дейтін мен сияқты қылып сальто ойланып көрсетші ал. Дәл осылай. Мә, қалай болады екен? Жарайды, жарайды, ал істейін, істейін, істеймін, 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 конечно, істеймін. Так, қалай, қалай тұрады еді? Ё-моё, мына жерде тұрайын да. Так, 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 ё-моё. Ал, опа, все, міне көрдің бе? А так, маған жарасатын сияқты. Опа, так, екінші рет істеп жібергенсің, короче, көрдің бе? Сен дейтін енді мен сияқты енді человек паук көрмепсің енді. Ема, енді екі человек паук, неше человек паук кетті? Ё-моё, түсінсе бұйырмасын. Мә, бар ғой, енді мен енді әлемді құтқарам. Жарайды онда, балақай, жолың болсын. Жолың болсын дегенде, ей, сен жыныма апармайсың ба не? Ей, апар, жарайды, жарайды, апарып тастайын енді, ё-моё. Мә, саған енді мен екі человек пауктың досым, еще мен человек паук, мен негізі андыр едім, ема. Мә, мә, мына жерде шығара аламын ба не? Мә, қолымнан паутина, тор шығара аламын. Ема! О, ема, базар жоқ, е. Қалай ол? Е, міне, балақай, көрдің бе? Бұл дейтін оп оңай. Человек пауктардың барлығы осындай қолдарынан тор шығарады. Өйткені біз дейтін өрмекші адамдармыз. Мә, саған. Болды ғой онда, смело ғой, ё-моё. Болды онда, братан, онда кет. Ой, братан, братишка, ой, братан, брат, брат дей салайыншы. Ал кеттік онда, иә, бірге онда дейтін әлемді құтқарып қайтпадық па? Енді біз мектепке барайық. Айтпақшы, мама папама барайыншы. Е, оқушы Спайдермен, мә, мен дейтін жүрегім ішіме сыймай жатыр бар ғой. Қазір мама папама қалай айтсам болады енді, ема? Е, уайымдама, смело, қабылдайды енді олар. Енді мектепке жіберетін шығар енді сен. Мә, қорқып тұрмын мен. Жібермей қалса, не істеймін? Үйде человек паук болып телевизор көріп жатамын ба, ойнатып, мектепке барып қатынап жүремін ба? Енді білмеймін енді. Мен дейтін енді супергеройлар мектебінде оқимын. Жарайды енді, онда мен супергеройлар мектебінде дайынмын. Мә, осы енді фантастика деп айтсаң болады. Ема, ауылға да жетіп келдім. Ема, сен бірден жетесің бе? Ема, қалай, қалай тез жүгіресің ба? Қалай, қалай өзі? Мә, саған база жоқ енді. Енді мен оқығам ғой енді. Жарайды енді, сөзді көп қысқасы, сен қазір өзің үйіңе барасың. Мен сен өзім мектепке бара беремін мен. Е, өзің, короче, өзің тауып қаласың ғой, короче, саған өзі қойылған енді сондай. Өзің барып мама папаңа түсіндіріп айтасың, короче. Жарайды ма? Ал мен онда ендеше кет, мен жолың болсын енді. Ей, жарайды, жарайды енді өзіме қалған екен енді. Жақсы, енді жібереді деп ойлаймын енді. Жарайды енді, онда мен дейтін онда үйіме бара берейін енді. Қазір дейтін барып мама папамен сөйлесіп, мама папа далада тұрған болса екен, как раз дейтін үйге кіріп отырмайды. Әй, бала, мен дейтін қалай болып кетті енді ол Спайдермен болып кеткенің? Енді супергерой болып кеттің ба енді? Қалай болды сонда, ё-моё? Енді жарайды енді жібереміз ғой енді әлемді құтқарып енді. Ай, мен баламды қалай жіберемін енді? Ойбай, мен балам дейтін енді үйлендіруім керек қой. Ой, не істеймін мен, ойбай? Сен Андрей емессің ғой, иә? Сен Спайдермен емессің, е, өтірік соқпа. Ей, енді баламыз екенін біліп тұрмын ғой енді, сөйлегені бәрі сондай. Иә, е, мама, папа, е, мен өзімін, өзімін, жібере беріңдер, жібере беріңдер. Мә, мен дейтін қазір ертең қайтып келіп отырамын ғой енді үйге дейтін әр демалыс күндері. Мен дейтін, мә, мен супергерой болып қалада оқимын енді, жақсы болды. Е, ма, мен әлемді құтқарамын, сондай ғой, короче. Мә, енді мама, папа, енді сендерді жақсы көремін ғой мен, жіберсеңдер жақсы болар еді, ё-моё. Жарайды онда, мама, папа, мен жібересіңдер ғой, иә? Иә, бала, мен сені жібермесем қалай болады екен енді? Балам, жіберемін мен, сен рұқсатын берін. Ей, папасы, тоқта, тоқта, мен жібермесем ше, ал мен жібермесем болмай ма, не? Ей, ойнап айтамын, ойнап айтамын, мен жіберемін ғой, бала. Мен супергерой болғаның жақсы маған да, әкең екеумізге енді жақсы ғой енді, балам. Жарайды енді онда, балам, жолың болсын енді. Сені жібермесек қалай болады екен енді? Жарайды онда, бар, бара ғой. Мә, мама, папа, мен сендерді қатты жақсы көремін бар ғой. Мә, жібергендеріңе рахмет енді бар ғой. Енді мен дейтін жақсы оқимын. Мә, жақсы болды бар ғой енді супергерой болған. Е, ма, жақсы болды енді. Жарайды онда, мен кете берейін онда, жақсы онда. Мен мынандай, айтпақшы, сендерге бірдеңе көрсетіп кетейінші. А, мен дейтін ұша аламын ғой, білесіңдер ма? Қараңдар енді, қазір, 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 қазір. Так, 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 ойбай, немене болды? Ұят болып қалды, ё-моё. Ей, бала, мен енді үйренуің керек қой енді. Иә, дұрыс айтады енді. Иә, енді үйреніп аламын ғой енді, мама, папа, енді жарайды онда. Мен енді болды енді, енді шығаруды үйреніп алдым енді. Жарайды онда, мен кете берейін онда. Опа, опа, ема. Мә, мен дейтін мектептен шығайын деп жатыр екенмін ғой, ё-моё. Енді новый человек болып келеді. Жарайды онда, мен мектептен шығамын ғой. Айтпақшы, бүгін мектептен шығып жатыр екенмін ғой. Жарайды, ал мен үйге қайта берейін онда. Мә, үйден кетіп бара жатырмын ба, не? Ё-моё, қалада оқимын енді, базар жоқ, бірақ мен супергероймын ғой. Мама, папасы жасаймын енді қалада. Мәссаған, қалай болады екен енді ол? Қалай қимай қарап тұрған ё ё-моё, үйімді қимай жатырмын бар ғой. Ладно, енді супергероймын ғой мен, не үшін жылауым керек? Ё-моё, бірақ жыламаса болмайды ғой.